Selametsizdir mi? Oyuncusunun okuşları kanala hoş geldinizdir. Kanalda tırkili videonun sonu izleyicilerimizdir. Bugün ben sizlere Kazakistan tarih pen yanılgan 90'lık tapsırmasını taldaydım bulamın. Tapsırmanı sizlere orındağında tüsünü orındağınızda. Sosun komentariye bölümüne artık komentariye yazmanızda. Sizlere ötünüş. Birinci tapsırmanı toxtalay. Belgen terminlerin anıttamasını yazınız. Sonun içindegi Kazak halkının Dünyatanının gerekçeliğini anıttanızlar. Yani bizge terminlerge 4 termin bergen. Adet kurup, salt tastır, rəsim, dil. Yani sonun sipattamasın jasıp jastır. Sosun birinci tapsırma sonunda Kazak halkın dünyatanının gerekçeliği degenge bir sürak bergen, sol sürakı jawap beresizler. Yani 5 baldık jemen bağlanadı. Birinci mestegi tapsırmanı tüsündürüp ötem, odan kiyin jawaptarın kürsetemin. Ara ikinci tapsırmada Сүретті қолданып, Қазақ даласындағы орналасқан тарихи ескерткіштің рухани өмірдегі маңызды тақырыбындағы ойыңызды білдіріңіздер. Яғни біріншісіздер өз ойларыңызды білдіресіздер Қазақ даласындағы. Одан кейін архитектуралық ескерткіштердің атауын атап, қай өңірде орналасқан жазыңыздар. Яғни сіздерге 4 архитектуралық ескерткіш қойған. Осы ескерткіштердің атауын жазса, бір сосын қай жерде орналасқанын жазсын. Сіздерге қиындық туғызбайды деген ойдамын. Берілген архитектуралық ескерткіштің құндылығын жазсын. Яғни бір ғана сөйлеммен сіздер құндылығын жазатын болса, ары қарай жаһандану дәуірінде тарихи архитектуралық ескерткіштерді сақтап қалудың маңызын жазасыздар. Яғни жаһандану деген не екенін барлығын білесіз, өркендеу даму кезінде бұл ескерткіштің жоғалмауындағы маңыздылығы. Yani bizde ikinci tapsırma boyunca 7 balmen bağlanadı. Üçüncü tapsırma da kengestik bilim jüyesinin Kazak madeniyetine eserin taldap oy tüyün jazıngız et. Yani kengestik dövrdің мәдени салаға жағымды әсерін жазсын. Екі кеңестік дәуірдің мәдени салаға жағымды әсерін екеуін жазсын. Соңында ой түйін яғни қорытынды шығарасыздар. Қорытынды екі ғана сөйлеммен. Жалпы бізде 6 ұпай 3-ші тапсырма бойынша. 4-ші тапсырмада ЮНЕСКО-ның негізгі қызметін сипаттап, Қазақстан Республикасының мәдениетіне ықпалын атап көрсетіңіз. Яғни бұл бізде яғни мәдениетіне ықпалын атап көрсетесіздер, содан кейін кестені орындайсыздар. Яғни Қазақстан Республикасы мен ЮНЕСКО-ның мәдениет саласындағы ынтымақтастығы дәлел келтіріңіздер. Яғни ЮНЕСКО көлеміндегі аталып өткен мерейтойлар қандай? Екеуін жазсыздар. ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енген ескерткіштер қандай екенін жазатын болса екеуін. ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұрасына енген құндылықтар екеуін жазатын болса. Жалпы бізде 6 ұпай. Ұйымға кірудің Қазақстан үшін маңызы қандай екен? Яғни бір сөйлем жазып жазсаң, бір ұпаймен бағаланады. 5-ші тапсырмада әлемдік кеңістікке кірудің қазақстандық мәдениетке әсерін төмендегі салалар бойынша түсіндіріңіз. Яғни сіздер мәдениетінің дамуында жазасыздар. Яғни кинематография, театр, музыка, бейнелеу өнерінің жағы мәдениетке әсері қандай болды жазып жазасыздар. Тапсырмаларға жауаптарына тоқталайық. Бірінші бізден тапсырманың жауабы, яғни Әйет құрып деген не дегенде белгілі бір қоғамдық әлеуметтік бірді пайда болып, оның мүшелерінің мінез құлқының тұрмыс тіршілігінің бұл жұмас қағидаларына айналған жөн жосық жол жоралығы. Оқушылар, егер де сіздердің басқада жауаптарыңыз болса, ол да қабылданады. Салт дәстүр деген не дегенде әр халықтың мінез құлқына, ой өрісіне, ұлтқа тән қасиеттерін танытады. Үшінші рәсім. Символдық мән мағынадағы әлдеқандай оқиғаларды немесе күндерді мерекелеуге арналған әрекеттердің дәйектілігі болып табылады. Ал діл дегеніміз ойлаудың үлгісі, этностың, әлеуметтік топтың, индивидтің жалпы рухани мінез құлқы болып табылады. Қазақ халқының дүниетанымының ерекшелігі түбі терең қазақ ұлтының тұрмыс салты, туыстық қатынастары, басқару жүйесі ежелгі дәуірден бүгінгі күнгі салт дәстүр әдет құрып болып жетіп отыр. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша. Ара екінші тапсырма. Қазақ халқының Қазақ даласының қай аймағы болмасын тарихи орынға өте бай. Ерте кезде Қазақ халқының рухани және материалдық мәдениетінен мол ақпарат береді.
Оның ішінде орта ғасырлардағы қазақ даласында өмір сүрген халықтардың діні, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрыптары туралы жан-жақты ақпарат береді. Яғни бізде бірінші суретте бұл Түркістан аймағы, яғни Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Екінші суретте бұл Маңғыстау өңірінде бекітілген жерасты мешіті. Үшінші бұл Тараз өңіріндегі Айша Бибі кесенесі. Төртінші Ұлытау өңірі, яғни Алаша хан кесенесі. Енді сұрақтарына тоқталайық. Берілген архитектуралық ескерткіштің салыну тарихы мен оның ішіндегі әртүрлі жазбалар, табылған жәдігерлер сол қоғамдағы болған оқиғалардан жан-жақты ақпарат береді. Мысалы, Қожа Ахмет Яссауи ислам дінінің бір бағыты сопылық әлемді жаратушы Диуани Хикмет еңбегінің авторы. Бүгінгі жылдам қарқынмен дамыған қоғамды ұлттық деңгейлікті сақтаудың маңызы зор. Еліміздің аумағымызда киелі мекендер ұлт жанына сақталып, өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды сақтаудан және де оны насихаттаудың жаһандану қоғамдағы орны қашанда ерекше болмақ. Біз екінші тапсырма бойынша бұл. Үшінші тапсырмада, яғни білім беру, яғни мәдениет саласында да, кеңестік дәуірдің мәдениет салаға жағымды әсері қандай дегенде, яғни бірінші бізде білім беру жүйесінің қолға алынуы, яғни мысалы 1946 жылы Қазақ КСР ғылым академиясының ашылуы, яғни 1984 жылы 6 жастан бастап білім беру формасы болды. Екінші бір жағымды мәдениеттің әр саласының дамуы, мысалы 1938 жылы Қазақтың тұңғыш дыбысы Амангелді фильмін түсіру болды. Жағымсыз жағым. Бірінші ұлттық мерекелерді атап өтуге тыйым салынуы, мысалы Кеңес үкіметінің кезінде қазақ халқының ұлттық және дін мерекелері атап өтуге тыйым салынды. Бұл өз кезегінде ұлттың рухани өміріне үлкен кері әсерін тигізді. Екінші жағымсыз әсері қазақтың зиялы қауымының қуғындалуы, кеңес билігі қазақ халқының тарихын зерттеуге мүлдем тыйым салды. Қазақ халқының рухын асықтатып, тарихынан хабар беретін еңбектерді жарыққа шығаруға тыйым салды. Қорытындылай келе, яғни кеңес үкіметі жүргізілген кез келген саясат қазақ ұлтын айналып өтпей үнемі рухани өміріне үлкен соққы әкеліп отырды. Мысалға алатын болсақ, 1929-32 жылдардағы ашаршылық 2,1 миллион адамның өмірін жаласа, 1,2 миллион адам жан сауғалап, өзге мемлекет территориясынан пана іздеуге мәжбүрледі. Кеңес үкіметі қазақ халқының білімі мен ғылымы саласына өлшеусіз үлес қосты. Сол кезде алдыңғы қатарлы дамыған Еуропаның білім мен ғылым саласындағы жетістіктері қазақ жеріне енгізіле бастады. Мысалға алатын болсақ, 1961 жылы арқа шапар шеккен алғашқы адам қазақ жерінен байқоңырға ұшқанын білеміз. Ары қарай төртінші тапсырма бойынша ұйымның негізгі қызметі, яғни ұйымның ЮНЕСКО-да ұйымның негізгі қызметі білім, ғылым және де мәдениет салаларында халықаралық ынтымақтастықтың нәсіл, жынысы, тіл және дін айырмашылықтарын есепке алмай кеңейту болып табылады. ЮНЕСКО көлемінде аталып өтілген мерейтойлар, яғни Абай Құнанбаевтың 150 жылдығы, Тараз қаласының 2000 жылдығы. ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енген ескерткіштер бұл Қожа Ахмет Яссауи мавзолейі 2003 жылы, екінші тамғалы археологиялық ландшафт петроглифтері, яғни 2004 жылы. ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұрасына енген құндылықтар, яғни көп ұлттық 12 ел өтуі бойынша Наурыз мерекесі 2016 жылы, екінші Қазақтың ұлттық ойыны асық ату ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұра тізіміне енгізілді 2017 жылы. Ұйымға кірудің Қазақстан үшін маңызды, яғни тарихи орындары өте бай. Рухани жан дүниесі салт-дәстүрі әдет-ғұрыптарымен ассоциацияланған қазақ ұлтын әлемге танытуды, сонымен қатар халықаралық деңгейде қорғауда мүмкіндік берді. Сондықтан әлем бойынша салмағы басым бұл ұйымға еліміздің кіруі өте маңызды. Төртінші тапсырма бойынша соңғы бесінші тапсырмаға тоқталайық, яғни қазақстандық кинематографияның әлемдік деңгейдегі көтеру мақсатында жыл сайын Алматы фильм фестивалі атты әлемдік кино жұлдыздарының қатысуымен фестиваль өткізеді. Театр өнері саласында қазақстандық өнер орталықтарында әлемдік деңгейдегі қойылымдар қойылып, еліміздің театрлар орталықтары әлемдік гастрольдерге шығып, әлемдік деңгейге қазақстандық мәдениеттің ерекшеліктерін көрсетеді. Келесі бізде ән. Халықаралық деңгейдегі ән сайыстарында Қазақстанның атын шығарған Димаш Құдайбергенов мен Жанар Дұғалова сынды әншілер атап өтуге болады. Сонымен қатар
Халқаралық деңгейде ән сайыстарында Қазақстанның атын шығарған Димаш Құдайберген мен Жанар Дуалы басында әншілерді атап өтуге болады. Сонымен қатар әлемдік музыка жанрлары отандық ән өнеріне өзіндік өзгерістер әкеліп жатқанын айтып өтуге болады. Соңғысы бізде бейнелеу өнері, яғни бейнелеу өнерінің дамуына Ғалымбаева, Исмаилова, Тілжанова, Кенбаева, Мембиев, Жүсіпов, Романов, Степанов, Шаяхметов, Әжиев, тағы да басқа суретшілердің тақырыптық картиналары үлкен үлес қосты. Жалпы оқушылар бізде 30 балдық жүйемен бағаланады. Сіздерге жиынтық баға 90-дық бағалау пайдалы болса, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 10-шы сыныптағы 90-дық бағалау тапсырмасы аяқталды. 90-дықты 5 деген баға тапсырыңыздар. Сау болыңыздар.